Өңірде 3900 бала мүгедектік санатында, ал 6500-ден астам баланың дамуында кеше өлеу мен психикалық ауытқулары, аутизм симптомдары, сөйлеу, есту мүшелерінің кемшіліктері бар. Ерекше қажеттілікті қажет ететін мүмкіндігі шектеулі балалар саны жыл сайын артуда. Бала денсаулығына қолдау, анаға көмек көрсету мақсатында алпауыт мекеме ата-аналар мен логопед мамандарға тегін курстар өткізуде. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бүгінде денсаулығында психикалық және неврологиялық ауытқушылығы бар балалар проблемасы жаһандық ахуалға айналған. Ерекше қажеттілігі бар бүлдіршіндер саны күн санап артып барады. Облыста осындай балаларды емдейтін, сауықтыратын орталықтарда білікті маман тапшы. Олардың арнайы оқу бағдарламаларын меңгеруге, оқуға баруға мүмкіндіктер аз. Дегенмен өңірде осы бір өзекті проблеманы шешуге арналған жұмыстар кезең-кезеңмен атқарылуда. Соның бірі ата-ана мен оңалту саласы мамандарының біліктілігін арттыруға арналған жоба. Арнайы құрылған бағдарлама осы өзекті мәселені шешуге арналған. Басты мақсатымыз мамандардың жұмыс сапасын жақсарту және біздің пациенттердің өмір сапасын жоғарту. Жоспар бойынша келесі тренингіміз ерекше балдардың ата-аналарына арналған. Аутизм, ЗПС, ЗРР балдарды қалай жаңа дағдыларға, қалай сөйлеу, қалай өз-өзін ұстау, мінез құлығын түзету туралы айтылады. Бақытымызға орай сұраныс үлкен, оқитын адамдар көп. Жаңа адамдарға біз өте қуаныштымыз, және осы мамандарға жаңа нәрсені тегін үйренетін мүмкіндік бар болғанда жақсы. Мұнда оңалту орталығының мамандары, атап айтсақ невропатолог, кинезотерапевт нұсқаушылар, сондай-ақ сөйлеуді, мінез құлықты, дағдыларды түзету жөніндегі мамандар практик дефектолог логопед білім беруде. Бұл бастама логопед мамандар мен ерекше балаларды тәрбиелеуші ата-аналарға үлкен мүмкіндік береді. Естественно, как практикующему логопеду с многолетним стажем. Менің жағдайымда көп жылдық жұмыс өтілі бар логопед маман ретінде бұл жобаға қатысу маған үлкен мүмкіндік берді. Біз осындай курстар арқылы өзге мамандармен тәжірибе алмасып, көп жыл бұрын алған білімімізді шыңдап, оны әрі қарай бөлісуге мүмкіндік аламыз. Бірінші күннен ақ үлкен білім алдық. Сонымен қатар оқу барысында ерте араласу бағдарламасы енгізілген. Бұл жобаға 3 пилоттық емхана қызметкерлері қатысады. Оқыту жобасының мақсаты кешенді реабилитация және оңалту негізінде балалардың дамуындағы ауытқушылықтарды, мінез құлық бұзғушылықтарын ерте анықтау, мүгедектіктің алдын алу. Сондай-ақ жүйке жүйесінің зақымдануынан қимыл қозғалысында тежелуі бар балалар мен олардың отбасы мүшелеріне әлеуметтік қолдау көрсетуге бағытталған. Ал курсқа қатысқандарға арнайы сертификаттар табысталып, дипломы бар мамандар орталық ашуға мүмкіндік алды. Нұрайым Рүстемқызы, Гауһар Нұрлыбекқызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.